Ese de bir galım özün şakirtlerine aytkan eken. Äyel balasına jolamandır. Müldüm. Özünün akbeyin, karındasın, şişen bolmağan adamğa jolama. Katından nesi şuğat? Belesi şuğat. O üşüm jolaşı bolma. Söyleme de, karama da, ıstau müldüm jok, sonday mängen aytkan. Nezden dürüst nesi aytkan. Себеби сен бирөөдүн айелине карасаң, бирөөдүн карындасына карасаң, ал бирөөдүн неси? Айели бирөөдүн карындасы, бирөөдүн акбеси, бирөөдүн сиңлиси. Сенин да айелиңде дал сондай не? Дал сондай бирөөдүн баласы, акбеси, карындасы деген сыякта. Сонун бул эки абдан уагызга тоюп алган, тиги экөө жолго чыккан. Тиги жолдо келатса, бир өзөнүн жагасына бир кыз тур дейт. Суудан өткөзүп берсин деп, кечки апак сапакта. Сүйтсе біреу айтады дейді, жаңа кешегі тыңдаған ғой, құлақ толды ғой кешегі әңгімеден кейін екеуі де жоламайды дейді жаңа. Соң біреу айтты, мені қалдырасыңдар ма үшін? Біреу өткізсіңдер, қалмаймын ғой деді судың жағасында. Соң біреуі жаңа қызды қолынан ұстап, судан жетектеп өткізіп, арғы бетке өткізіп жіберген. Біреуі жоламай қойған, екіншісі. Содан екеуі бір күн жүрген дейді сапарда. Үн жоқ, екеуі бір-біріне сөйлеспейді, келеді. Bir gün ne gene, ikincisi jarılgan. E sen kişik istegen ne edi? Ustaz aytı o, söylespe de, karama da, sen onu koy, sen koluna ısıp, jetektep, sudan ötkizdin. Ne istedin sen kişi, ha? Sımdık koy kişik istegen de. Sen sana, ja, kötergen aytat deydi, kız jetektep ötkizgen aytat deydi. Ya, kızdı koluna ıstağın biraz, sudan ötkizgen biraz. Men kızdı sudun jağasına tastap kettim o. Sen nege el kötergip bile jatsın de. Sındığınız mı? Biz de sol əli көтеріп жүреміз. Келіп, толамын деді. Бағанаға айтқан әңгімем сол 79-шы жылы болған оқиғаны білетінің себебі сол сен. Көтеріп жүресің соны. Одан бір ләззат та алмайсың. Бала күнде ойлайтын, бұны не үшін адамдар мында жинап жүреді деп. Сөйтсем қозыр екен ғой. Қозыр. Ерегіскенде керек та, шақ-шақ шығара бересің. Сындыңызда ерегіскенге де соны дайындап жүресің кәдімгі мұнда дайын тұрады ойда тұрады сақ етіп аузыңа түседі соны айтып айтып жіберіп бір айызың қалады қалай құтыласың қалай құтыласың зікір жасайсың көп түсінікті әрдайым дәретті жүресіз итак зікір көп жасасаңыз оған қолыңыз тимейді қолыңызға тәспіні аласыз күнде соны Әспіңізді тартып жүресіз. Одан кейін жалпы мұсылман кісі дүниелік істерге үлкен не бермеу керек? Мән бермеу керек. О, бірден қалыптасып кетпейді Руслан. Бір күнде супер болып кетпейсің. Жай-жай қалыптасатын нәрсе. Жай-жай. Бірте-бірте қалыптасатын нәрсе. Әрдайым мына нәрсені ұмытпаңыздар. Біз қарапайым есек мінген пайғамбардың үмметіміз. Қарапайым үйде тұрған, қарапайым күй кешкен, аш жүрген, жалаңаш жүрген пайғамбардың үмбетіміз. Ұмытпаңыздар. Мұнда әрдайым тұратын болсын. Мұнда ол шықпау керек жадыңыздан. А? Иә. Біз машинамызды айналып қалсақ дәрежемізден айырылып қалған сияқты адам сияқты жүреміз ғой иманымыз айналып қалған адам сияқты дұрыс па сондықтан одан құтылу бірден болмайды бірте бірте болады ол нәрсе